Кукина Еңсебаев 1943 жылдан 92 жылға дейін Айгөз қаласындағы теміржол станциясында қызмет еткен. Саналы ғұмырын осы салаға арнаған азаматтың алты баласы да әке жолын қуған. Шойын жолда шыңдалған отбасы үшін адал еңбектің орны бөлек. Күйеу балаларымыз бар, немерелеріміз бар. Өзіміз бала қыздарымыздың күйеудері қыздарымыз. Ана бір қызымыз ғана мектепте мұғалім, басқасы осы темір жолда. Өзі үш қыздың екеуі сол темір жолда. Біз сияқты әке жолын, шеше жолын, шешемізден үйде болды. Әке жолын қойған туысымызда ешкім жоқ. Біз қуырдық. Бізден менен бастадық та, арғанда ары-қарай кете берді. Қолдар да кетті. Сіңілім де сонда істеді темір жолда. Бұл отбасының тыныс-тіршілігі темір жолмен біте қайнасқан. Көкен Еңсебайұлының ұлы Мираж 45 жылға жуық еселі қызмет еткен. Ол еңбек жолын жауапты мамандықпен байланыстырғанына еш өкінбейтінін айтады. Әкеміз темір жолшы болған, сол жақ темір жолда ол кезде көрімдеп тұрған. Зарплаты түгел жақсы болды. Оталар бар неше. Сол темір жол кеттік. Әке жолын қолып. Айгөзде көп болды ол. Шыққан жерге барған сол темір жолға бардым. Соғына нелер неткен соң жан жаққа шақырған тоқыз болып неткенде. Арызы деген нелер болды. Оларды зарплатасы да жақсы болған соң, бірақ темір жолдан қозғалған жоқ. Сол бір жерде бір станокты, өзі сол станокты фундаментқа қойып, сол ученик болып, сол жерде сол станок пенсияға. Ал Берік қазы Мұхаметқалиевтің еңбек өтілі 12 жылдан асады. Ол әулеттегі теміржолшылардың ең кенжесі. Білікті техник оператор шығыс өңірдегі жолаушылар қозғалысын реттеп отырады. Жалпы айта кететін осы теміржол саласына келгеніме өте қуаныштымын. Мақтан тұтам. Себебі өткені менің үлкен нағаш атам. Осы 43 жылы бастаған осы салада жұмыс істеп. Одан кейін мен нағаш апайларым, бөле жездерім бәрі осы салада істеп келе жатыр. Әлің кешін істегелер істегендер бар. Жұмыс жақсы, басында қиын болады. Одан кейін уақыт өте келе үйренесіңдер, еттерімді сатып. Қазір Еңсебаевтар әулетінің үшінші буыны теміржол саласында еңбек етіп жатыр.